сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк демесін басын ұмытпаңыздар. Моңғолияның бұрынғы президенті елден қашып кетті. Моңғолияның бұрынғы президенті Хайтмайнгин Батулға көмір ұрлығы қатысы бар екені күдікке ілінген деп шетелге кетті. Бұл ақпаратты елдің экономикалық және даму министрі Чумет Хутербартыр өзінің Twitter парақшасында растады. Моңғолияның кейбір ақпарат құралдарының хабарлауынша, экс-президент елден 280 миллион теңге ақша долларын алып кеткен. Ал кейбір оның денсаулығына байланысты оңтүстік Кореяға емделуге кеткен деп хабарлайды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.